медиация деген терминін енгеніне біраз болды. Содан бері бір талай істер оң шешімін таба бастады. Дау-дамайдың басы сотқа жетпей шешілді. Енді оны ел арасында насихаттау жайы қолға алынып отыр. Осыған орай қалалық сотта дөңгелек үстел өтті. Медиация сөзі бітімгер деген мағынаны береді. Қазір сот саласында осатпен қызмет істейтін жандар бар, олардың міндеті дауласқан екі тарапты татуластыру. Істі сағызша созбай дер кезінде тұйықтау. Қазір екі кәсіби маман бар, медиатор, өздерінің рұқсат қағаздары бар, тиіс түрде оқыларын оқыған. Ол Бейсенбаев Бақытжан деген азамат, осы қалада белгілі, әйгілі азамат, ішкі істер басқармасынан подполковник шенінен зейнеткерлікке шыққан, және қасында тағы бір азамат бар. Бізде заң бойынша тек қана кәсіби медиаторлар емес, кәсіби емес, яғни ондай оқудан өтпеген қоғамның мүшелері де медиатор болып жұмыс істеуге құқықтары бар. Әкімшілік барысында кездесетін кішігірім кикілжіңдер үшін медиацияның орны бөлек. Кезінде бұл істі шешуге жергілікті ақсақалдар кеңесі күш салған екен, бүгінде құқық қорғау саласының мамандары түбегейлі қолға алып отыр. Тәртібі жалпы онсыз да заң шықпай тұрып қолданып келетін ел жұрт біледі. Алайда осыны әлде де кеңінен насихаттау түсуіміз керек. Олардың мақсаты тек қана қала әкімдігінде немесе ауыл округтарында тіркелу, өзін біз кәсіби емес медиаторымыз деп өзін атынан арыз жазып тіркелу ғана кіреді. Ары қарай заң аясында, осы медиация туралы заң аясында жұмыс істей беруге толық құқығы бар. Дөңгелек үстел барысында осы мәселе кеңінен сөз болды. Әкімшілік полиция бөлімінің мамандары мен заңгерлер жарыс сөзге шығып, ортақ ой қозғады, бір біріне сауалдар жолдап, модератор судьядан тұшымды жауаптар алды. Үлкен маңызы бар қалаларда, Астана, Алматы, жаңағы қалаларда темекінің қалдығын тастаса, болмаса темекі шығарып алса, үлкен қалалар облыстарда қолданып отыр. Мусор тастап алса, анау ұсақ бұзақ деген бар, әкімшілік өзі 330 деген. Сонымен әкімшілік жауапкершілікке тартылып, көбінесе әкімшілік қамауға алынады. Бізде ұсақ бұзақ үлкен өтті, осы мусор тастау. Енді штрафпен шектеліп отыр айыппұлменен. Осыны әкімшілік қамауға алу жөнінде практикаға енгізуді көрсетіп отыр. Ойыншыны барып жаздырып алып береді. Мысалы бір куә түсінік береді. Сол түсінік куәнің түсінігімен жауапкершілікке тартады, әкімшілік жауапкершілікке. Ал енді ол басқа куә басқаша жауап береді. Бұл мәселе бойынша мынандай болып отыр. Қазір науқан сияқты болып отыр да. Сол осы істер көп болып, осындай істер көбейіп жатыр, және қазір көптен болғаннан кейін тұрмыстық қатынастағы конфликттер көбейіп жатыр. Сонымен жаңағы әкімшілік істер көбейіп, біз алты жарым болса кешке дейін қарап отырғанымыз сондықтан болады. Жалпы жыл басынан бері қалалық сотта 393 әкімшілік іс тіркеліпті. Оның оны медиация бойынша шешілген. Мамандар бұл заң қанатын кеңге жайса, өз істерінің де жүйелене түсетінін айтып отыр. Англияда кез келген дауды сотқа берер алдын, сотқа арыз түсірер алдын, талап арыз берер алдын, медиациядан өттің бе деп сұрайды екен. Егер медиаторлар арқылы осы дауды реттеуге талпындың ба, сен әрекет жасадың ба деп сұрайды екен. Егер ондай жасалмаған болса, сот құжаттарын қабылдамайды екен. Жиында сондай-ақ нөлдік төзімділік қағидатын жүзеге асыру жайы да сөз болды. Яғни елеусіз құқық бұзушылықтарды анықтау бойынша жұмысты жандандыру жайы әңгіме өзегіне айналды. Дұрысы, оның жолын түбегейлі кесу, әрине бұл үшін қоғам болып күш салу қажет. Өзіміздің Бабахан деген ақсақалымызды, медиатор 78 жасар осы Бабахан қажы ақсақалымызды алып бардық. Медиатор ретінде өзі тіркелген. Яссы ауылы әкімдігінде үлкен әңгіме айтты ол кісі. Сол жерде бұл кісінің айтқанынан естігеніміз. Бұл өзінің ауыл елді мекенінде солай тәртіп орнатқан екен. Бірнеше ақсақалдар бар. Өздері ауыл-ауыл көше-көше бөлінген. Арада неше түрлі даулар болады, ұрлық болады, мал ұрлаған жағдай болады, немесе отбасыда келеңсіз жағдайлар болады. Енді өмір болған екен, әртүрлі жағдайлар кездеседі ғой. Сол кезде бұл сондай тәртіп орнатып қойған екен. Егер бірінші кезде жаңағы дауласып отқан адамдар медиаторға барып бармаса, сотқа бермейсің деп көріп тұрсыздар. Англияда осы заңды жүзінде қанша ондаған жылдар бойы жүзеге асырып келе жатып сондайға жеткен. Ал бізде заң былтыр енгізілген, заң былтыр күшіне енді қабылданған. Соған қарамастан көрдіңіздер ме,
бізде де тәжірибе мол екен. Сонымен нөлдік қағидаты бойынша жұмыс істеу арқылы қоғам қауіпсіздігін нығайтуға болады, мұның қылмыстылықты болдырмауға да септігі мол көрінеді. Медиация тәртібімен дауды реттеуді де насихаттауға барынша күш салу керек дейді сала мамандары. Осы орайда алдағы атқарылатын шаруалар бір реттік науқан емес, жүйелі түрде жүргізілуі керек деп сөз түйіндеді жиылғандар. Алия Ортаева, Антон Лещенко, Нұрболат Туашев, Тұран, Түркістан.